Баршаңызға сәлем достар, сіздермен мен Гаухар. Бүгінгі видеоны піскен айраннан бидай көже жасаймыз. Ең алдымен видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болыңыздар. Алдыңғы видеода айранды пісу туралы айтқан болатынбыз. Сол піскен айраннан бүгін бидай көже жасағалы жатырмыз. Әлі де менің арнама тіркелмеген болсаңыз, подписаться батырмасын басып тіркеліп алыңыз. Ал ендеше менімен бірге болып, сіздер де жасап көріңіздер. Ол үшін ең алдымен бізге тазартылған бидайды және түйілген жүгерімізді жақсылап жуып алып, отта пісіреміз. Бидай мен жүгеріні пісіргенде суы молырақ болуы керек және піскен кезде жұп-жұмсақ болуы керек. Піскен бидай мен жүгерінің суын төкпейміз. Оларды бір-біріне қосып араластырамыз. Бидай мен жүгеріміз ыстық болмауы керек. Айранымызды қосқан кезде айранымыз іріп кетеді. Араласқан бидай мен жүгерінің үстіне піскен айранымызды қосып араластырып, үстінен дәміне қарата тұзымызды саламыз. Осымен біздің тойымды әрі салқын сусын бидай көжеміз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер. Бұдан да басқа жақсы рецептілермен бөлісетін боламын. Арнамды жоғалтып алмас үшін подписаться батырмасын басып, лайк, комментарий қалдырып, өз рецептілеріңізбен бөлісе отырыңыздар.